ағайын, Алматы арнасында шешімі бар бағдарламасы. Ары қарай көретіндеріңіз. Мен кенжемді басқа күйеуге беруші. Қызым жанаға жатасында қалған. Жетімдер үйіне өткізгеннен көрі қасында сен болсаң, кішкентай нәрестеге қанат бітіреді. Ол бой жетіп қалды. 1-2 жылда керісінше ол сізге күтуші болады. Ол сізге қамқоршы болады. Баласын көзінің нұрына балайтын қазақ оны мейірлене еркелеткенде қарағым, қарашығым дейді. Қарақ деген ең бір қасиетті қастерлі дүние емес пе? Жарық дүниенің жарқын дидарын көрсететін, ақ пен қараны, жарық пен түнекті айыратын сол қарақ, көздің қарашығы. Демек қазақ баласын дүниеге ашылған көзім ертеңді көрсетер үмітім дейді екен. Бүгін бізге сол көзінің жарқын нұрын қалай сақтарын білмей дал болған әке келіп отыр. Сюжет бар екен, сюжет көрекші. Алматы телеарнасы шешімі бар бағдарламасының түсірілім тобы дәл қазір Түркістан облысы Жетісай ауданының орталығы Жетісай қаласында. Мұнда шарастығынан шерге батып қызын балалар үйіне өткізуге мұқтажмын деген қалдар бұрмақанып тұрады. Әкенің мұндай қадамға баруына не себеп? Қыздың анасы қайда? Екі ортада қалған қыздың тағдыры не болмақ? Бұл мәселелердің шешімі бар ма? Алдағы журналистік зерттеуіміз осы төңірегінде болмақ. Жақсылап қарап, кейіндіріп, тамақтандырып, жақсылап оқытып, тәрбиелейтін бір өкіметтің бір мекемесі болса, соған өткізбекшімін. Бірақ ол анасы деген алғанға мен оған көңілім толмайды ол. Ол анасы өйткені өзі жуас адам бұл, ешкімге батылып сөйлелмейді ол. Кезінде өзі анасының өзімне қағазына жазып берген расписка. Мен өзі алдыма семья құрып кеткенмін. Қызымды әкесіне тапсырдым. Мен қызымнан ешқандай давам жоқ. Қызым енді әкесімен бола береді. Мен өзі жазып беріп кеттім мына қағазды. Қыз бала болғаннан кейін маған қиын болып отыр. Ер бала болғанда қасыма алып жүре беретін мен ертті. Ал бұл қыз балаға ана әйел адам тәрбиесі болмаса қиын екен. Қыздың ойлауыменен осы неменен әбден шаршадым мен. Бас бұрынғыдай емес, шаршағанбыз. Денсаулық жоқ. Ал сосын сөйтіп осы қыздың несімен сөйтіп ойланып мен сол жаңа сіздерге хабарласып келгенім сол. Алғашқы кейіпкерімізді Қалдар ағамызды ортамызға шақырып алайық. Қалдар Нұрмаханов, келіңіз аға. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз аға. Келіңіз ортаға жайғасыңыз. Жасыңыз нешеде аға? Қазір 51-де мүмкін. Қызыңыз қаншада? Қызы 12-де. Кеш үйленген сияқтысыз ғой. Енді сол жағдайдың несімен не қылып 37 жаста үйлендім ғой. Сюжетте денсаулығыңыз жайлы айтып қалдыңыз. Суық бар аяқта дейді. Бірақ негізі үйлену керек дейді. Үйленсе бұл ауырдың бәрі кетеді дейді. Үйлене десек үйлену жағдай жоқ. Мұны айтып отырғанымыз енді қызыңыз қайда болса да оған әке керек қой аға. Сол үшін сіздің өзіңізді өзіңіз күткеніңіз жөн. Келіншегіңізбен қалай ажырасып кеттіңіздер? Не себеп болды аға? Өзі мен аға жеген қолында жүріп үйленгенмін. 2008 қызым туылды. Туылғаннан кейін алып бардық. Енді жаңа келіншегім қызым сол ағам үйде тұрып отырмыз. Сосын көбіне маған ағам айтатыны, сен дейді берін кет дейді. Бұл менің үйім дейді. Мен айтамын кетпеймін. Бұл шалдың үйі деймін. Қара шаңырақ. Жоқ кетпеймін десем, мен бұл үйде документ алмай қылып алғанмын дейді. Қош дедім демеймін, естіген қысап жүре бердім. Қазығұртта екі әпшеміз тұрады. Әпшелерімізге келме, солай дедім. Сосын кейінгі әпшем айтты, онда деді сен келіншегімен қызыңды мен үйіме әкеп қой деді. Мен оны далаға тастадым деді сөйтіп. Сөрге әкеліп қойдым. Өрде бір 5 ай ма 6 ай ма тұрып еді. Жаңағы қайнағалар келді. Өрдің алды да кетіп қалды. Қызды алып кетті, иә? Бала ақсымбат дүниеге келді, иә, қыздарыңыз? Дәрігерлердің қарауынан өткен шығар енді, солай өтеді. Қалай денсаулығы, қалай деуші, бәрі жақсы ма еді? Кішкентай кезінде жақсы болған, бірақ кейін-кейін, енді кейін ол сөйтіп, бұл 8 айлық кезінде алып кетті ғой ол деген.
8 айлығына дейін, бірақ кәдімгі ешқандай бәрі жақсы. 2 жыл болғаннан кейін, ана Ақтауда тағы бір әпшеміз бар. Сол қыдырып келгенде соған айттым мен. Е, бар, мен ана қызды алып келейік. Ол өтірген қиын ғой деді. Сөйтіп сол әпшеміз, Ақтаудан кейін әпшеміз, өзімнен кейінгі ініміз үшеміз бардық. Барып, жаңағы қайнаға әйелімен екеуі сен ағын бізді шақырмай, менсінбейді, енді қыз керек болды ма деп, аузына келген айтып қуып шықты. Асумен жүріп-жүріп, жаңа мен келіншегімді басқа күйеуге беріп жіберген. Қызым нағашы атасында қалған. Қанша жасында барып алып кеттіңіз, жоқ, өздері әкеп тастады ма? Сосын 5-ке толғаннан кейін, жаңа өзімнен кейін қарындасыма айтыпты. Қалдар келіп, қызын алып кетсін деп барып оқытсын деп, сосын барып әкеліп алдым. Сол жаңа енді өзім үй жай болмағасын, жағдай болмағаннан кейін жаңағыдай жатқызып оқытатын спешколға қойдым ғой мен деген. Баланың анасы жаңа келіншегіңіз қазір басқа біреуге тұрмысқа шықты дедіңіз. Иә. Сіз қызды алып кеткеннен кейін бір қызын іздеп келмеді ме? Жоқ, жоқ, келмейді ол. Бірақ енді жаңа мына заңгер мырза көрсеттім. Былтыр бір адвокат кісі маған деген жаңағыдай ол қыздың анасы келіп, мен қызымнан бас тарттым, қызымда ешқан шаруам жоқ деп тілхат жазып берсе, сосын сізге жаңа өкіметтен пособие ақша шығып тұрады деп сөйледі ол. Ол мені істемеді ол деген. Сол кезде бірақ қана қызды шақырып, не қылдық қыздың анасын. Сөйтіп бір заңгер әйел кісі жаңа районадағы, ол жаңа қыздың анасын айтты, сен де қызыңды бір рет болса да келіп көріп, бауырыңа басын ұрласың ба деп үндемейді. Адамдар көбіне жағдайды түсінуге емес, оған әлдегімді кінәлауға дайын тұрады. Рас қой. Бұл жолы олай етпес бұрын әуелі отбасының тұрмыс тіршілігін тұрып жатқан үйін өз көзімізбен көрейікші. Сюжет бар екен. Жұмыс істегенде мен өзім жаңағыдай мына жатырған мына календарьлар плакат түсіргендер сондайларды сатамын да ол сатқанда осы ноябрьден аяғында басталады сосын сол ноябрьден бастаймын бұл март айында тоқтайды март айына дейін өтеді одан кейін мен арабаға өтемін көктемде жазда арабай деген базарда ол арабадан түскен табыс деген әйтеуір қармаққа жармақ осы мына квартираға зорға жеткізіп тұрамын өзі ішіп жеуге солығын еліп тұрады тіршілігі базарда бұл кісінің жағдайы төмен жалғыз қызы бар сол қызыменен әйтеуір соны асырап өкіметтен ешқандай көмек алмайды пенсия алмайды осы жерде жаңағы пәтер жалдап осы жерде тұрады бұл кісі ешқандай ішпейді шекпейді өзі 5 уақыт намазы бар қызы да өсіп келе жатыр бір ер адам болғасын сәл қиындау негізі күн көрісіңізді табысыңызды аға сюжеттен көрдік иә қиын жағдай қиын содан кейін үйленуге бір әрекет жасап көрмедіңіз ба енді әрекет болды оғанменен сол үй жоқ жай жоқ ана жерде квартирада жүреміз шынын айтқанда бір келіншектерді кездесті олар сөйтіп жағдайды сұрайды үй бар ма әй жоқ үй жоқ біз квартирада пәтерде тұрамын деймін сосын олар қай жолы асып келмейді кетіп қалады мынау 5 жастан бастап өзіңіздің қолыңызда қызыңыз иә енді барлығымыздың баламыз бар барлығымыз білеміз иә мына тіпті ол ер бала емес қыз бала болып тұр ол өзіңіз жуындырып өзіңіз тамағын беріп енді мен бұл 2 жылдан бұрын өзім сол басын жуып жуындырып не алатынмын бұдан кейін біраз өсіп қалды ғой деген иә сосын сол қиын болды бірақ көбіне жаңағы өзімнің үлкен әпшем сол жетісайға ауыл жақын ауылда тұрады жаңа ауыл әкімшіліктің қасында сол жерде жүріп тұратын әпкеңіздің үйінде әпкеміздің үйінде бірақ ол әпкемізді кейін қызыңды алып кет деп сөйте берді сосын ақыры алдыма әкеліп алдым басын не қыламын оны аға енді жаңа не жұмыс істейтініңізді айтып қалдыңыз қанша табыс табасыз аға мынау өзіңізге жете ма мынау тамағыңызға киіміңізге қызға енді сол жетер жетпес әйтеуір бірде сәл аздап болады бірде сәл көбірек болады соны реттеп әйтеуір неғылып тұрамыз кей кездерде ол да болмай қалады
қызыңыздың жаңағы кішкентай кезінен өзіңіздің қолыңызда өсті, киімін, бәрін өзіңіз алып берушмедіңіз жоқ бір әпкелеріңізге? Жоқ, енді ол жаңағы әпкем үйде жездем сал көмектесіп тұратын. Сосын бір жиналып қалған кезде, ақша болып қалған кезде өзім алып беремін. Бірақ енді ана спешколда оқығасын, көбіне сол мектептің өзі беріп тұрады, ол үшін керек ол. Жақсы, қазір әңгімемізді жалғастырамыз. Бізге қонаққа Жақсыбек Құрманбеков ағамыз келіп отыр. Аға, қош келдіңіз. Не айтасыз, аға? Бұл өте қиын жағдай екен. Қаншама ауырып түскенімен іштен шыққан баланы жетімдер үйіне өткізгеннен гөрі қасында сен болсаң, ол кішкентай нәрестеге қанат бітіреді. Жартылай жетім болса да. Сондықтан өзіңе өзің берік болып, өзіңді өзің ұстап, қандай қиыншылық болса да өзіңді өзің шыңдауың керек, жігерлену керек. Жаңағы базарға барасың. Рахмет, аға. Рахмет пікіріңізге. Жігерлен ойлы. Мына журналист Гүлнар Семейханқызын шақырдық. Қош келдіңіз. Гүлнар әпке, Ақсымбаттың қызының болашағы үшін не дұрыс деп ойлайсыз? Алла тағала енді сізді пешенеңізге жалғыз өтуде емес, жар сүйдіріп, бала сүйдірген екен. 37 жасымда үйлендім деп тұрсыз. Саналы түрде үйлендіңіз қарап тұрсаңыз. Енді ер азаматтың басына не келіп, не кетпейді. 12 мүшеңіз сау. Бұл да сіздің басыңызға түсіп отырған Алла тағаланың сынағы шығар. Айтады ғой, ақиқаты береке қыз балада дейді. Сіздің жақсы өмір сүрген кезеңіңізде бала сіздің гүлзарыңыз. Қиналғанда жәрдемшіңіз, ауырғанда күтушіңіз. Мен түсінем сіздің жауапкершілігіңізді. Ол бой жетіп келе жатыр, мен оны қалай болса солай жуындыра алмаймын деп тұрған шығарсыз. Жоқ, керісінше, ол бой жетіп қалды. 1-2 жылда керісінше, ол сізге күтуші болады. Ол сізге қамқоршы болады. Сондықтан да еркексіз ғой. Еркектігіңізді көрсетіңіз. Қатайыңыз, өр мінезділігіңізді көрсетіп, кішкене өзіңізді өзіңіз қолға алсаңыз, ертең сізді де түсінетін әйел жолыңызда кездеседі. Сондықтан да бір Алладан сұраңыз, қимылдаңыз, әрекет жасаңыз. Керісінше, неге ол өзінің баласын аң екеш, аңның өзі қорғайды ғой? Керісінше, сіз қаратыңыз оны, көрсетіңіз. Аға, сіз мемлекеттен жәрдемақы неге алмайсыз жалғыз басты әке ретінде? Сол құжаттарыңыз бәрі бар ма? Жоқ, бар ғой ол, жаңа алып келгенмін. Сол былтыр бір адвокат кісі, бір әйел кісі. Сол сенің жаңағыдай квотаны, жаңа пособие ақша алатын боласыз. Сондай істеп беремін деп, бір алты ай ма, анаяқтан мынаяқтан неше жерден неше түрлі справка қағаз жинатып, ең жақында болған кезде мен саған ондай сөз бергенім жоқ, ол ондай ақша болмайды деп сөйттім де аласам. Демек, сіз өзіңіз қолыңызға қызыңыз келгеннен ешқандай жәрдемақы алып көрген жоқсыз мемлекеттен? Ешқандай өкіметтен ешқандай көмек ақша жоқ. Тек өзім табысым, өзім қыздың туу туралы құжаты бар, ол жерде сіздің атыңыз жазылған, метрге барлығы бар ол деген. Бұл оқиғада басты кейіпкер Қалдар ағамыз да, ол кісінің жары жеңгеміз де емес, ең басты кейіпкер әппақ періште Ақсымбат. Оның ойы қандай? Қыз жүрегінде не жатыр? Анасын іздей ме, сағына ма, әлде оны тіпті керек қылмай ма? Алматы арна шешім бар хабар, біз жалғастырамыз. Сюжет көріп алайықшы. Бабам арақ ішпейді. Маған айтады, сен жақсы қыз болсаң, үнемі биік жерлерге өтесің деп айтады. Жағдайын сұрап сөйтем енді. Келдіңіз ба, шай ішесіз ба деп сұраймын енді. Бірақ нан жоқ болған кезде обязательно көршілерден сұрап тұрып, ертең күні ертең береміз деп айтсам, бопты деп түсінеді. Біздің жағдайымызды түсініп, біздерге нан беріп тұрса, ертең біз оларға қаржын беретін едік. Нан көрсетпейді, ауырғандардың не қылғандарын көрсетпейді, бірақ ішінен не қылатын шығар, жылап сүйшесін шығар. Мен өтірікке ұйықтап жатамын, әкем не қылады екен, ауырып қалмай ма деп ойлаймын да, соң былай өтірік ұйықтап жатырмын. Папам былай тұрады да, мазасы болмай тұрады, сол кезде отырады, сол кезде айтады да,
ойна, мені қызым не қатыр кейдеп ойлап қалады. Есі мен қызымды қалай өстерем деп, соны ойлап отырады. Папама ендемеймін қайта, маңыр, солай айтқан маңын дұрсы ойлем. Мысал, менің мамам қазір келіп тұрса, отырса, айтатынем, мама, неге тасып кеттіңіз, менде қыздарға арман бар ғой деп, айтатынем, неге маған жаны ашып, мені қасыма алмайсыз, әкем екімсі, неге ажырасып кетесіз, неге басқалары ересіз. Әнімді қыштақтаған келеді. Тазы көрсетем ғой. Нәжетте гараж болады, нан ішіне қаразды, ішіне кіргізіп қояды. Ал, неғында күріп кете береді адамдары. Ал, неғында болса, гүлдер, ағаштар сондайлар болады. Сондай деп ойлаймын. Е, Алла тағаладан сұраймын. Мысалға менің үлкен үйім болып, қастарымда достарым болып, адамдар болып, мен әкім болып, мен емдейтін болсам. Аға, қызыңызбен осылай үйде сырласып сөйлесесіздер ма? Енді отырған кезде сырласып деламыз ғой. Кейін оған мен айтамын, сен жақсы қыз болсаң, ертең өскеннен кейін жақсы боласың, жақсы сабағыңды оқы, сабақ оқыған қыз жақсы болады деп сондайларды айтамын. Ол енді тыңдайды, бірақ бір өзі болғаннан кейін жалығып кетеді ол. Сіз жұмыстасыз. Иә. Ол маған бір 2 жыл, 3 жыл бұрын айтатын. Басқа балдарым дейді, мамасы бар, ағасы, інісі бар, әпкесі бар дейді. Ондай менде ештеңе жоқ, мамам да жоқ дейді. Сол кезде мен не айтарым білмей қаламыз. Қиын болып кетеді да маған. Ақсымбат, қызымызды ортамызға шақырып алайықшы. Ақсымбат, келе ғой. Ақсымбат деп атыңды кім қойды? Әжем қойды. Әжем қойған. Сабағың қалай? Жақсы. Қай сабақтан жақсы оқисың? Қай сабақтар жақсы көріп оқисың? Көбірек еңбек, дене шынықтыру осындай заттарды ұнатамын көбірек. Достармен жүрген ұнатамын, кейін достармен сырласқанды ұнатамын. Кейін көбірек сабақта көңіл математиканы үйренгім келеді, бірақ үйрене алмаймын. Үйде әкеңе шай қайнатып бересің, тамақ жасап бересің, солай ма? Иә, көбірек. Папа мені жақындатпайды, бірақ мен істей аламын. Қорқады ғой. Иә, қорқады. Күйіп қалады деп. Иә, иә. Сонда тамақты әкең жасайды ғой? Иә, әкем жасайды. Анаң есіңде жоқ па, көрмедің ба мүлде? Мүлдем көрмедім. Қай жерде, қай мектепте оқып жатсың? Интернатта оқып отырмын. Қаншасын сыныпта оқисың? 5-ті бітірдім, 6-ға өттім. 6-ға өттің. Қайтадан 5-ті оқу атырық, негізі 4 жоғы еді, 5-ті жоғы еді. Кейін апайға өтініш, 5-ті сынапта оқиық деп айттық папым екіміз. Кейін мені оқыты, оқыты атыр қазір. Негізі мен мұқты қызбын. Үш қашында мен өзімді үлкен надай неге жеткізім келеді. Ерті мен үлкен болған кезде үнем 5-пен оқып, үздік қыз болғым келеді. Кейін адамдарға көмектескім келеді. Кейін әкемеді ұяғын келеді. Психолог Маржан Еліқұлова ханым келіп отыр, қош келдіңіз. Сіз не дейсіз маман ретінде? Жалпы бұл кісінің өзіне де психологиялық көмек керек, кеңес керек. Бағыт-бағдар беретінін, және жолын көрсететін, жөнін көрсететін адамдардың көмек керек болып тұрғаны ғанық. Қызға байланысты айтатын болсақ, бұл жерде иә, психикалық дамуында тежелуі бар. Инфантильность дейді, алаңғасарлық жас, психофизиологиялық даму кезінде гормоналдық түзілулер болады, сондай бір өзгеріске болашақта бұның барлығы әбден түзеліп кетеді. Дәл осы кезде түзету дамыту жұмыстарын болғызбен психотерапиялық жұмыстарды дұрыс тыңғылықты түрде жүргізсе, әрине тура жолға әдемілеп қойы жіберге болады, ол қолдан келеді. Көптеген мамандар бар. Сол түзету жұмыстарымен айналысатын арнайы мамандар бар. Узкий специалисты деп. Демек, сіз арнайы мамандармен жұмыс істесе, бәрі қалыпты жағдайға келеді. Қалыпты жағдайға келеді. Әрине, бұл жерде көмек беруге болады. Көмек беруге болады. Жеке кеңес түзету дамыту жұмыстарын күнделікті нақты жүргізіп отырған болса, әрине, оның үстіне қыздың ой тұжырымдауы, сөз саптауы, өзінде ұмтылыс, ынта жігер, құлшыныс бар. Ең маңыздысы осы. Психолог мамандар мына сурет салу арқылы бір сол өзінің жаңағы
көмек сұрап келген адамының жан дүниесін байқай алады, соны суреттей алады деп жатады. Сіз сонда психологиялық тесттер жасайсыз ба? Сол арқылы бір қандай да бір айта аласыз. Біздің мына Ақсымбатымызға сондай бір тест жасай аласыз ба? Қазір жасап көрек. Сіздерге мынаяқта бөлме бар, соған мына Ақсымбат арнай бөлме бар. Сол Ақсымбат қызымызды алып, сіздер Ақсымбат әпкеңмен барып келеуіш бөлмеге. Әдетте ананың көңілі балада, баланың көңілі далада демеуші ме еді? Бұл жағдайда керісінше ме деп қорқамыз. Ары қарай көретіндеріңіз. Қыздың анасы міндетті түрде алимент төлеу керек. Ол заңда жазылған. Маған айтпай, менен рұқсат алмай, сотталғанда мектептің тәрбиешілері өздері әкеліп тастапты. Сіз қазір дұрыс істедіңіз деп ойлаймын. Сұп-сұр өмір. Өзіне бұндай көңіл бөлінген бұл ешқашан көрмеген. Бүгін тіпті арманының орындалып жатқанындай болып көрініп тұр ол қызға. Алматы арнасы шешім бар хабары біз жалғастырамыз. Сюжет көрікші. Біз қазір Жетісай қаласынан 15 километр қашықтықта орналасқан Кетебай ауылына келіп жеттік. Ана тұрған үйде біздің кейіпкеріміз Ақсымбаттың анасы Құрбанай Бермұхамбетова тұрады деген ақпаратты алдық. Қазір барып анасымен тілдесетін боламыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар, кеттік. Қызым төрт айлық кезде еңге мен ағама бердім. Осы күйеуге тидім. Үш қызым бар, қазір алдым да. Сол мен өмін не аладым. Екінші күйеуімді өте жақсы көремін. Өз қызымды бас тартамын деп айттым. Қолмен кезде көмектесем. Оның тілеуін тілеп жүрем. Қайда жүрсе де, бәрмен ол тұңғышым. Қолмен аламай. Әттең қол қысқа. Осы үйім қайным бар, қайынбекем, қайынсіңдерім бар. Интернатта өзіммен, өз теңдеріммен оқысын. Менде жаным ауырып, осында жағдайға келдім. Не істеп, не оған да білмеймін. Жүрегім ауырып, менде жүріп, мен бәрімен қаталанады. Мен қаталана емеспін. Мен ішімде дерт білемін да білемін. Өтірік күліп, өтірік күліп, өтірік жылады. Қайтем. Қыздарым үшін өмір сүру керек қой. Тұрмыз. Қызым айтады, мен мама, мен бәрін жетім. Жетім деймін. Жетім деген адам айтпай өтіп дедім. Мен жетім емесін сен, анаң бар дедім. Құдай қаласқа қолым үлкен жұмыс істеп, сол үшін бір күні айтса, мен істеп оны табамын. Қай мектепте жүрсе де мен табамын оқысымды. Дүниеде ең бір шек шеті жоқ, қандайда бір қайтарымды қажет етпейтін сезім болса, ол анасының баласына деген мейіріммен сезім емес пе еді. Мына жағдайға не айта аласыздар? Бағанан бері барлық нәрсені тыңдап отырмын. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, детский пособияны балаға деген пособия беру керек деген сондай заттарды айтып отырсыз ғой. Енді жалғыз әке болған соң анасы бар. Сіз некеде тұрған жоқсыз, бірақ әке танығасыз және туу туралы куәлігінде анасы да және әкесі де бар. Тұра ма? Ал енді бізде әлбетте мемлекет жерде отырғандар сіздің табысыңыз саны қандай табыс болып тұрғанда. Соның бәрін тастасыз. Сізге қазір соның бәрін алу үшін былай айтқан кезде қыздың анасы міндетті түрде алимент төлеу керек. Ол заңда жазылған. Сіздің құқыңыз бар. Себебі бала сіздің қолыңызда. Сізде органы опеки, бәрі попечительство бар, көрді оны. Бар ондықтан. Сондықтан да сіз оны сотқа талап арыз бере аласыз. Осындай бала бәленше жылы туылған, кәмелетке жасқа толмаған бала осыны алиментті маған талап етсін деген. Әлбетте енді ол сот орындаушылар ана жаңағы сіздің бұрынғы жұбайыңызға арес шот қояды, соның бәрін талап етеді. Ал енді арғы айта сіздің өзің еркіңіз. Ол енді төлейтін жағдай жоқ. Семья біз көріп тұр. Өзі үш баласы бар. Сіз арғы айта сот орындаушы енді санап береді бізге. Санап береді, бірақ оның жағдайы жоқ деп тұрып, сізге ол істі қайтарады. Жаңағы көмек беретін жері пособия бар ғой. Сол жерге сол құжаттың бәрін өткізсеңіз, міне соттың арызы бар. Алимент төлеп отқан жоқ. Менің қазір өзім табысым жоқ десең, сол тек қана сол кезде ғана сізге мемлекет тарапынан көмек пособия ретінде тағайындалады. Тек қана сол кезде ғана аласыз. Ал енді жаңағы басында біз айтып кеткендей, үй тарапымен. Үй тарапымен айтқанда жаңа сіз осы бағдарламаның алдында біраз құжаттарын көрсетті. Құжаттың бәрін таныстым мен үйерде. Танысқан кезде сол жерде жазылып тұр Мавлютов дегеннің атынан үй берілген. Сонан кейін жаңағы Мавлютовтың өзі түсініктеме берген
Былай айтқан нотариалдық түсініктеме берген. Мавронов па сонда, иә? Енді кешіресіз. Иә, сондай берген, иә, сондай кісі берген. Сол кісі түсініктеме беріп отыр. Мен сіздің әкеңізге 6000 теңгеге сатып жіберген деп отыр. Яғни, былай айтқан кезде бұның әкесі үйді алмаған. Алған, сатып алған. Бала шағасымен тұрған. Өнеген 98-ші жылдар ма бізде легализация мүшесі болды ғой. Сол кезде сіздің жаңағы ағаңыз үйді құжат 2007 жылы құжат жасап алдым деген себебі. Енді заң жүзінде сіздер бетіңіз көрек еді. Мына үйді бар құжатты алып, нотариалдыққа барып, сіздер жаңағы наследник ретінде, мұрагер ретінде сізді таныту керек еді. Бірақ ондай сіздер жасаған жоқсыздар. Жоқ, оны мен айтпайды ғой, ондай сырлар. Енді оны айтпайды деген оны ешкім сізге айтпайды. Әрбір адам өз құқығын білу керек. Наследствоны сіздер не қылған жоқсыздар. Енді жаңа 2007 жылдары жон ағасы барғанда бұл үйде мен тұрып отырмын деген легализация өз атына жасалған. Әкімнің шешімі, ол комиссия шешімі бар. Енді былай айтқан кезде архивте сіздің малюты тұр. Егер де осы үй талапына сіз арғайта осы үймеғам керек, осы қарашаңырағым десеңіздер, онда сол өздерің жергілікті жаңағы кімдерге барсаңыздар, заңгерлеріңіздерге. Бұны әкімнің шешім тек қана сот қана бұзалады. Басқа ешкім бұзалмайды. Әкім ол үйткен комиссия мүшесінің шешімі. Бірақ үлесін талап ете алатын болып тұр ғой ағамыз. Міндет түрде талап ете алады. Бірақ бұл жерде мысалда бұл жерде талап еткен кезде сіздер өзіңіз отбасы әкеңізден қалған қанша адам? 4 ұл, 4 қыз ғой. 4 ұл, 4 қыз, 8. Ол үйге 8 адам ғана не қыла алады? Иә. Талап ете алады. 8 адамы да. Бірақ енді соның 8-ін жа мысалы әкпеңіз бар, сіңіліңіз бар, қарындасыңыз бар, солардың бәрі жоқ, мен отказ берем осыған деп айтатын болса, сол адамның былай айтқан кезде проценттік мүшесі, жүйесі бұда көп болады. Мысалы деймін да, бірақ 3 адамға. Ол сол үйді алады, сол үйді арғайта бұзып, сонда не қылып кете алады. Тек қана сол ғана сіз түсіндіңіз ба аға? Мейірбек, сіз қандай да бір жаңағы телефон арқылы болсын кейіпкерімізге бір көмек ұсына аласыз ба? Ертең күні хабарласса, иә? Мына Ақсымбат қандай оқушы, оның енді осындай жағдайда жүргені мынау үлгеріміне қалай әсер етіп жүр? Мына Ақсымбат мұғалімдермен сөйлескен екен, сол бір сюжетті көрейікші. Қазіргі таңда осы 5-ші класта оқып жатыр. Сәуір айының ішінде біз онлайн форматта ол қызды осы мектеп-интернатқа оқуға қабылдадық. Ата-ананың негізгі алдына қойған мақсатын, діттеген міндетін біз білмедік. Оқушының жайғастыру мәселесі. Ал енді осы кезге дейінгі уақытта оқушымен бізде толық жұмыс жүргізіліп жатыр. Әлеуметтік педагог, тәрбие заучы, оқу ісі жөніндегі орынбасар, сынып жетекшілер, тәрбиешілер бар, мына педагог-психологтар бар. Арнайы әрбір маман жеке оқушымен жұмыс жүргізуде. Бірақ атана бұл туралы бізге ешқандай хабар бермеді. Сіздер бей хабар болдық? Бей хабар болдық. Тек біз өз сарапымыздан бала оқудың толық қамту үшін қолымыздан келген көмегімізді жасадық. Тілхат жазып берді, мен әкесі қызымды осы мектепке оқуға беруге қарсы емеспін деп та. Қазір бізде оларда онлайн болу керек қой. Біз 5-ші класс болғаннан кейін ала алмаймыз оны. Сол себептен әкесі жазып берді. Өйткені мен қарай алмай отырмын үйде деді. Жағдайым келмейді, өсіп келе жатыр қыз бала деген нелерін айтты. Содан кейін анасына да беруге қарсы емеспін деп жазып берді. Қызыңыз көп деген мектептерді ауыстырған екен аға, иә? Оған не себеп? Сол себеп болғанда енді ол көп емес, сол екі мектеп қой. Біреуі Жетісайда, біреуі Славянкада. Негізі Славянкада бірінші сыныптан бастап оқыды. Ол кезде оқып жүргенде жақсы еді ол, жаңағы білім оқу несі. Сосын 3 жылға дейін оқыды. Сосын мына Жетісайдағы интернатқа өткізгенім мен өзім. Ол өйткені ана Славян ол басқа ауданда, Жетісай басқа аудан. Сол әр апте сайын таксимен барып келу маған қиынға соқтыры. Сөйтіп жаңағы интернатқа қойғаным сол. Ол интернатқа қойғаннан кейін қалайды бір басқаша болды да, жаңағы мінезі, неғылуы. Сосын мен қайтадан кейін сол жаңағы Славянкаға апарып қойдым. Қойдым, білмеймін, ол Славянкадағы нелер деген қайтадан әкелді, мына неге өздері әкеліп тастады жаңағы неге. Жетісайдағы интернат мектепке. Менен айтпай, менен рұқсат алмай, сол Славяндағы мектептің тәрбиешілері өздері әкеліп тастады да. Иә, Қалдар ағамыз баласын жалғыз өзі өсіріп отырған енді әке ретінде мемлекеттен, жергілікті әкімдіктен қандай көмек ала алады? Алматы арнасы шешім бар хабары біз жалғастырамыз.
Сюжет бар екен. Біз қалдыраған жетсе қалсы әкімдік аппаратына апарған екен журналист балаларымыз. Көрекші. Қалалық әкімшін қамқы орында боласы. Бүгіннен бастап сіз аламыз. Қол үшін береміздер, мен сізге өте берем. Қос қалан әкім ретінде біз сізбен біргеміз. Жаңа қыз мәселесінде болса, қызымыз жөнінде онда тиісті мекемемен хабарласып, онда жайғастырамыз. Онда сөз береміз. Қазір жазып алып, тиісті құжат дайындап, тиісті мекемемен сөйлесеміз. Бауырым, сіз мүмкіншілік болса, алысынан беріп жатыр жұмыспен қамту. Кіріңіз. Жетіп біздің қаламызда жұмыс көп істейтін. Тазалығы бар, көгалдандыруы бар, басқасы оған бәріне қатысыңыз. Түркістан облысы Жетісай қаласы әкімінің орынбасары Ербол Сауырбаев келіп отыр. Қарсы алайық. Ақ сауымын, қошқан, жоғарға жайғасыңыз. Түркістан облысы Жетісай қаласы әкімдігі бұл отбасының жағдайымен таныс па? Таныс. 2019 жылы келген болатынымызға жаңағы атаулы әлеуметтік көмек бар ғой. Соған құжат тапсырған болатын. Алайда ол құжат кері қайтарылған. Сол уақыттан бері білеміз, себебі ол қайтарылған себебі бұл кісінің мекенжайы біздің Жетісай қаласында тіркелмеген. Өзі заңда бар ғой. Сол жерде тіркелу керек. Сондықтан кері қайтарылған құжат. Биыл осы 2020 жылы кеше сіздер келіп кеткеннен кейін бұл кісі қайтып келді. Қайтадан құжат тапсырды. Құжат жаңа комиссияның қарауында жатыр қазір. Демек, үй немесе жер алуға мүмкіндігі бар болып тұр. Мүмкіндігі бар. Жалғыз басты әкеретінде, иә? Кеше осы жаңағы бұл кісі келді дедім ғой. Содан кейін бұл кісінің құжаттарын бәрін біз жаңағы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлім бар. Өзі жаңағы үйдің кезегіне қоятын мекеме. Сол жаққа құжатын жолдағанбыз. Енді комиссияның қарауында болды. Осының өзінің категориясына сәйкес комиссия шешеді. Болатымызды кезекке қойып, қолымыздан келгенше заң аясында жәрдем береміз. Рахмет. Ереке, біз сіздерден осыны өтініп сұраймыз. Осы кісіге барынша қолдау көрсетіп, көмектеріңізді аямасаңыздар екен. Осы Түркістан облысының адами әлеуетті дамыту басқармасынан маман келіп отыр арнайы. Азамат Оспанов ағамыз. Қош келдіңіз. Сіз қазір дұрыс істедіңіз деп ойлаймын. Өзіңіз жағдайыңызды көріп, және сол ауданның орталығындағы Жетісайдағы көмекші мектеп интернатына дұрыс бердіңіз деп ойлаймын. Ал егер жоқ, анасы да бас тартты, мен де асырай алмаймын болашақта деп қызыңыздан бас тартатын болсаңыз, мемлекет ешқандай азаматын қамқорсықсыз қалдырмайды. Енді мұндай жағдайда егер сот жаңағыдай шешім шығарып беріп жатса, облысымызда қазір, Түркістан облысында қазір отбасы үлгісіндегі балалар ауылы деген бар. Осы отбасы үлгісіндегі балалар ауылына ақсымбатты қалдыруға болады. Болады, иә? Иә, бірақ арнайы жаңағы соттың заң шеңберінде. Иә, заң шеңберінде. Сол жерге жібергіңіз келе ма? Иә, бірақ ол мұндай жағдайда да бұны ситуацияға қарай не қылу керек та. Қызды алдыменен тағы бір 2-3 ай арнайы неден өткізу керек. Соңғы сөзді мамандар айтады деген ғой. Түсіндім. Мына бағана бағдарламасында жаңа студияның сыртына біз арнайы шығып кеткен жаңағы психолог Маржан Елқұлова ханымды ортамызға шақырып алайықшы. Маржан, келіңіз. Қандай жұмыс жасап келдіңіз Ақсымбатпен? Сол жайында бұсын тарқатып айтып кетсеңіз. Бұл қызға біз енді бүгінгі жалпы психологиялық жағдайына байланысты еркін тақырып берілдік. Еркін тақырыпта сурет салу деп бердік. Ал Шынтуайтында біз ішкі жан дүниесіне үңілу үшін бұған тапсырма негізі отбасының суретін салды келген. Сондықтан да Рене Жиленің әдістемесі бойынша отбасының суретін сал деген кездерде бұл жерде тір жан көріп тұрған жоқсыздар, иә? Сұп-сұр өмір. Өзіне бұндай көңіл бөлінген бұл ешқашан көрмеген, бүгін тіпті арманының орындалып жатқанындай болып көрініп тұр ол қызға. Бірақ соның өзінде де жаңа сюжеттен де байқап қалдым, суретті қайта салынып жатыр. Демек енді бұл ақыл-есі даму тежелуі кезінде негізі балалар еліктегіш келеді. Кішкене еліктегіш келеді, оның үстіне бос сөйлеуі мүмкін, ойын жинақтап сөйлеуі мүмкін, қиналуы мүмкін. Бірақ өзіне нақты бір тапсырма берілетін болса, ол сол тапсырманы принцип поставить дейміз, иә, қалай айтса болады,
принципі бойынша, бұлар айтқан істі тапсырманы нақты орындап тұрады. Және өте нәтижелі, кейбір адамдарға қарағанда сапалы түрде жұмыс істей алады. Мына жерде қарасаңыздар, қазіргі кезіңдегі әкенің шешенің жоқтығы деп айтылған болмаса, жасыл тек бар. Текті жердің қызы сияқты көрініп тұр енді. Тегі бар, ойы бар. Ар жағында жаңағы генетикалық, генографиялық кішкене ақаулар болғанмен де енді жасы келіп көтерген бала ғой. Сол себепті баланың сондай бір психикасына әсер етуі мүмкін. Туылу барысында және жатыр ішінде даму барысында деген кезде. Сондықтан да қазіргі жағдайда мұнда ата-анасының жоқтығы нақты көрініп тұр. Өзін де сүрете салынып тұрған жоқ. Сонан кейін мынау арманы осында үйде тұрғым келеді деп тұр. Мынау әкесіне алып беретін мәшинесі, мынау мынандай талдың саясында демалғысы келетіндігі. Демек, ішінде бір орындалатын арман бар. Қорқыныш бар мынау алдындағы арманы. Енді бұны бояуға қолынан келген, жақсы боялған. Бірақ таудың мұнарына қарасаң, ақтары бар, кәдімгі өте үлкен мақсат алдына қойып отыр. Сол мақсатқа қол жеткізгісі келеді, өзгерткісі келеді. Алдында тапсырма бар, міндеті бар, өзін нақты бағдар бар. Бірақ алайда қорқыныш болашақтан. Қалай болады, не болады деген қобалжу қорқыныш бар. Сондықтан өте тамаша түсіндіріп кеттіңіз. Шынымен де жаңағы бір сөзіңіздің өзі маған қатты әсер етті. Отбасының суретін сал дегенде ешқандай адам жоқ суретті салып отырғанын айтамын да. Заң жағынан мына Қайырбек ағамыз ол жалғыз әкелік деген статусы жоқ бұл кісіде. Сондықтан да сізде бағана мен құжат көрген кезде сіздің бұрынғы жұбайыңыз нотариалдық сізге арыз жазып берген. Мен қызынан бас тартамын деген. Соны мен сізге берер кеңесім. Сол құжатты қойып, сіздердің жаңа Түркістан облысына ювенальный сот деген бар. Ювенальный сот бар. Сотқа барып, ана құқығынан айырсаңыз, вот сол кезде ғана сіз жалғыз басты деген әкеге таңдалыз және жаңа әкемат жағынан орында социалдық көмек сол кезде ғана сізге жақсы көмек сол кезде ғана тиеді. Түсіндіңіз ғой. Менің көмегім өзімде ювенальды сотта жұмыс жасаймын, эксперт-психолог болып. Жалпы осы кісілердің отбасына қатысты психологиялық қорытынды жағынан өзім көмектесейін. Рахмет, рахмет сізге. Аға, енді сіз арнайы хабарласқан соң, жағдайыңызды айтқан соң, міне барлық жан жақты сізге мүмкіншіліктерді алыңызға әкеп бердік аға. Міне, рахмет. Қалай шешім қабылдасаңыз да, енді бұл негізі сіздің өзіңіздің шешіміңізде. Боран да басылады, аспан да ашылады, ұясына қонған күн қайтадан таң ата өз қызметіне кіріседі. Сол сияқты біздің ақсымбатымыз да көп ұзамай өсіп, әп-әдемі қыз болып, бой жетіп, сосын оны қалдар ағамыз бар, ағайын туыстары қала берді сізбен біз бар, құтты ұясына қондырамыз. Адам осылай жақсы нәрсені армандау керек қой. Ал қазір ортамызға мына тоты дайын таранған Ақсымбат қызымызды шақырып алайықшы. Ақсымбат, келе қойшы. Мәссаған. Ау, біздің қандай керемет Ақсымбат. Қандай керемет, қандай сұлу әдем бұқ кеттің. Өзің де әдем едің? Иә, өзім де әдем едім. Бәрекелді. Тамаша, біз саған тек жақсылық тілейміз. Саған тағы да бір кішігірім тартуымыз бар екен. Соны алып келсінші, Ақсымбатқа. Өмінен, Ақсымбат. Ақсымбаттың бір сөзінде ала қой мен мынаны. Мынау саған арнайы, біздің мынау қыздарымыз, ұжым саған арнайы осы үлкен қонжықты аюды. Және мынаны сурет салатын арнайы құралдарды тарту етіп отыр. Ақсымбаттың жаңағы журналистер сөйлескен кезде бір сөзінде мен өзімнің кішкентай жаңа қонжық ойыншықты құшақтап ұйықтағым келеді деген сондай арманын айтқан екен. Мен өзім ойлайтын едім. Анам мен әкем маған сонда көлік алып берсе ғой, мен телевизорға түссем ғой, адамдарға көзім көрсем ғой деп армандайтын едім. Қазір арманыма жетіп жатырмын. Бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Ақсымбат, айналайын, осы көйлектей көңілің де енді, өмірің де әппақ болсын деген тілектеміз. Әмин, рахмет.
Біз бүгін бәлкім өмірден өз жолын тапқан, бәлкім таба алмаған. Бір шеткер үйдің шырағын жаққан, бәлкім жаға алмаған ата мен ананы көрдік. Дауысын естідік, уәжін тыңдадық. Шарасыздығын сезіндік, амалсыздығын аңғардық. Олар өздерін бақытсыз сезінеді. Кейде адамдар бақыт жайлы ұғымды тым күрделендіріп алады. Өздерінің бақытты я бақытсыз екенін шын мәнінде сезіне бермейді. Әйтпесе шындап келгенде олар бақытты. Өйткені олардың ақсымбаттай қыздары бар. Ал қалған бәрінің шешімі бар. Аман сау болыңыздар.